Ассалаумағалейкум, достар! Расул, баршаңызға сәлем. Бүгін біздер Майнкрафттан өзім жасаған үйге обзор жасайтын боламын. Достар, бұны өзім жасағам, ешқандай карта емес. Енді, достар, осындай обзорлар біраз болады, өйткені қырғын үй салып тастадым осындай. Және видео көп шықпай кетті, білем. Енді қол тимейді. Сосын көп ойнап жатқан жоқпын Майнкрафт, Brawl Stars. Тек қана YouTube, сондай заттар, приложенияларға кіріп кеткем. Енді мына үйге кірейік. Былай, бұл мынау компьютер, стол. Енді мынау, достар, қолдан жасалған модсыз компьютер. Достар, мен мод қоса алмадым, короче. Мод іздей алмай кеттім. Әлі бірақ іздеуге де талпынған жоқпын. Іздесем де қосылмады. Білмеймін, бір-екі рет іздедім, олар қосылмай қалды. Мына осылай компьютер ойнайтын, мына жаққа түсіп кетейік. Мына жақта осындай нелер. Мынау пеш, мынау не, газ плита. Газ плита секілді бұған да 4 зат сияды ғой, прикинь. Ал шын өмір секілді салып қойғанбыз. Мынаған да былай отырасың. Сосын жоқ қыласың. Басылып кетті, енді қоя. Мынаған да үлкен дәу бөлме, еще бірақ сандығы бар. И сандықта дым жоқ. Бар екен бір закат көретін нәрсе. Ой. Мынандай менде қорғаушы бар. И және мынандай төсек. Және де өзі қанша рет айттым. Енді бұл жақта монша бар, міне монша. Моншасына былай кірейік. Мына жақта киім ауыстырасың, мына жақта отырасың, езініп, күресіп. Мына жақта енді ыстық қой, достар. Вообще ыстық қой мына монша деген. Күйесің ғой, қараңыздаршы, бу деген. Бу деген вообще шығып жатыр. Осындай монша болса еді, достар. Бірақ біздің ауылда бар негізі осындай ыстық. Бірақ ол алыс сәл бізден. Тура осындай төрт бұрышты жер, былай ішіне былай кіресің. Зор су. Енді қазір бұл жақта бассейн бар. Бассейнді көрсетіп кетейін. Былай жүрмесек қалған үйлерді көретін шығарсыздар. Міне бассейн. Осылай батады да. Үсте жүріп кетеміз ғой, короче. Достар, осы үйге 10-нан қанша балл бересіздер? Қандай қанша балл бересіздер? Айтыңыздар және комментарияға жазыңыздар өз ойларыңызды. Қазір кеш болып қапты. Видео қысқаша болатын болды. Өйткені қазір 4 минут болды. Видеоның басталғанына қазір ұйықтаймыз. Сонымен закат, мына закат ар жақта. Опа, таң атты. Ендігі, достар, осыған давайте 5 лайкты асыра аласыздар ма? Бірақ 5 лайк жинаса, 5 лайк жинаса, мен келесі бөлімін жалғастырамын. Үйге обзор жасаймын. Достар, еще комментке жазыңыздар. Қала соғайын ба, қала? Или выживать етейін ба? Екеуін біреуін таңдадыңыздар. Выживать етем или қала салам. Давайте, достар, қала салғанымды қаласаңыздар, комментке жазыңыздар. Қайсысы көп болады, сол не, соны не қыламыз, достар, аламын. Сондай рубриканы бастаймын. Мысалға, қазір бұл рубрика не, андай обзор үйлер, үйлерге обзор. Сол секілді кете береді. Ондай болса, достар, сіздермен болған мен, Расул. Баршаңызға сау болыңыздар.